Бұл шеберхана ескі жиһаздарды жаңарту мен айналысады. Ең басты артықшылығы жиһаздарды жаңартып қана қоймайды, оған декоративті элементтерді пайдалана отырып, жаңаша сән береді. Қазіргі таңда мен тапсырыс алдым. Неоклассика манерінде жасалып жатыр үй. Бұл қожайындардың жиһаздары тек қана үйді қоңыр түсті. Сондықтан кішкене біздің неоклассика манерімізге келмейді. Сондықтан мына жиһаздарды біз ақшулан түске бояуға ұйғардық. Мынандай үлгі жасалды. Осы үлгіні қалтыратын болдық. Осы жиһаздардың бәрін дәл осындай түске бояймыз. Дизайнердің айтуы бойынша, бүгінгі таңда ескі жиһазды жаңарту, өңдеу немесе қайтадан қалпына келтіру сәнде екен. Бұл біріншіден қожайынға тиімді, жаңа жиһаз сатып алып шығынданбайды. Екіншіден қазіргі жас отбасылар ата-анасынан қалған жиһазды мұра ретінде қалдырғысы келетін көрінеді. Оның жақсы жақтары көп. Біріншіден ескі жиһаздар оның сапасы өте мықты, таза ағаштан жасалған. Сондықтан қазіргі жастар әке-шешесінен қалған жиһаздарды сақтап қалғысы келеді үйде. Енді бірақ та қоңыр түсті жиһаздар қазір сәннен кетіп қалды. Сондықтан оны біз қазір ақшулан түстерге бояймыз, сұр түстерге, қазіргі сәнге келтіріп. Юрий Жигунов ескі жиһаздарды кәдеге жаратып қана қоймайды. Оларға жаңаша рең береді. Өрнектейді, кескіндейді, бір сөзбен айтқанда әдемілейді. Өзінің арнайы шеберханасы бар. Юридің қолына түскен кез келген өнім нағыз өнер туындысына айналады. Негізінде ескі жиһазды жаңарту немесе басқаша рең берудің әдіс тәсілдері өте көп. Мысалы, мына үлгілерге назар аударатын болсақ, бір жиһаздың өзін неше түрлі бағытқа, дизайнға өзгертуге болады. Бастысы өнімнің сұлбасы таза табиғи ағаш болу керек. Бүгінгі таңда ескі жиһазды жаңарту барысында оған гүлдердің кескінін салу, яғни прованс мәнері сәнде. Енді ескі жиһазды кәдеге жарату барысындағы негізгі технологиялық артықшылықтарына тоқталайық. Біріншіден жиһаздың сыртқы материалдары, яғни бояуы, лагы, бөлшектері алынып, сырылып, қырылады. Өйткені бояу жақсы жағылу үшін өнім кедір-бұдыр болу керек. Әрі қарай кептіріледі, одан кейін декоративті бөлшектері орнатылады. Қонақ бөлмесінің жиһазын қайтадан жаңарту үшін шамамен бір айдай уақыт кетеді. Әрине, бұл жерде өнімнің құрастырылу, содан кейін декоративті бөлшектері мен лак немесе бояуының орындалу деңгейіне байланысты. Мысалы, мына жиһаздың 30 жылдық тарихы бар. Ата-анасының көзі ретінде қалғандықтан қожайын лақтырғысы келмепті. Құнды жәдігерге жаңаша сән беру мақсатында Анель кешенді жиһазды осы шеберханаға алып келіп, неоклассика мәнерінде қайтадан өңдетіп жатыр. Мына үлгіні қожайындар құптады, орындықты, комодты бәрін осындай түске бояйтын болды. Содан соң жиһаз боялып кеткеннен кейін біз матаны да ауыстырамыз. Сонымен үйдегі ескі жиһаздан жылдам құтылудың амалын ойластырған болсаңыз, алдымен ойланыңыз. Лақтырып тастау оңай, жаңасын сатып алу артық шығын. Ең тиімдісі ескі жиһазды кәдеге жаратып, жаңартудың жолын қарастырыңыз. Жантас Тұран, Ильхам Аюпов. Арнайы жаңа күн үшін.